Қазақстан кәсіпкерлер студенттер жатақханасының құрылысына белсенді түрде атсалысып жатыр. Бұл орайда мемлекет оларға тиімді жағдай жасап, 6% жеңілдетілген несие ұсынып отыр екен. 2 жылдың ішінде 19 мың орынды қамтитын 60-қа жуық келісім шартқа қол қойылған. Бүгінде 11 мыңнан астам орынды қамтитын жатақханалар пайдалануға беріліпті. Игі іс жайлы тілші сюжеті. Қызылорда қаласындағы мына жатақхана жуырда ғана пайдалануға берілген. Студенттер үйін жергілікті кәсіпкер салған. Оның айтуынша құрылыс жұмыстарын бастауға даму кәсіпкерлікті дамыту қорының жеңілдетілген несиесі септігін тигізіпті. Нысан әзірге бос тұрғанымен бизнесмен инвестицияны қайтару үшін қор барлық міндеттемелерін орындап жатыр. Бұл студенттер үйінің бір ерекшелігі, burada студенттер үшін барлық жағдай қарастырылған. Жатар орындарынан бөлек студенттерге арналған спорт залдар бар, фитнес зал, шаштараз, асхана. Бұл бағдарламаның ерекшелігі біздің отандық кәсіпкерлерге үлкен қолдау деп өзім жеке басым сөйтіп санаймын. Өйткені бұл бағдарлама аясында біріншіден әлеуметтік мәселелер шешіліп жатыр аймақтарда. Қаржы орталығы акционерлік қоғамының атап өтуінше, Сыр өңірінің кәсіпкерлері бұл бағдарламаға белсенді қатысушылардың бірі. Ал бұл жатақхана заманауи талаптарға сай салыныпты. Бөлмелері жылы әрі кең, жиһаздары жаңа, қажетті тұрмыстық техникалардың бәрі бар. Осылайша кәсіпкерлерге арналған тиімді бағдарлама іске қосылғаннан бері өзінің тиімділігін дәлелдеген. Жалпы бұл бағдарлама 2018 жылдан бастап жұмыс істейді. Сол уақыттан бастап қазіргі таңда 60-тан аса келісім шартқа отырылған болатын, 19 мыңнан аса орынға. Яғни бізде жоспар бар. Мысалға 2019 жылы жоспар 5 мың орын эксплуатация енгізу болатын болса, біз 9166 орынға 34 объект енгізілген болатын. Мемлекеттік тапсырыстың мөлшері 350 мың теңге. Яғни білім және ғылым министрлігі 8 жыл бойы кәсіпкерге бір орынға осыншама ақша төлеп тұрады. Бұл салынған қаржыны қайтаруға кепілдік береді. Бұдан бөлек бизнесменге ақшасын үнемдеп, жатақхананың дайын жобалық сметалық құжаттаманы қолдануға мүмкіндік бар. Олардың бірі биылғы жылы дайындалған 500 орындық жатақхана құжаттамасы. Типтік жоба қазіргі күнде сызылып жобаланып болды. Қазір мемлекеттік экспертиза өтіп жатыр. Типтік жобаға келетін болсақ, ол негізінде 500 студентке арналған, 9 этаждан тұрады. Әр этажда 60 студенттен өмір сүреді. Нормативтік талап бойынша біз әр этажды 20-20 адамнан бөліп істедік. Типтік жоба жыл соңына дейін сараптамадан өтеді. Содан кейін ғана білім және ғылым министрлігі оны қатысуға ниет білдірген аймақтағы кәсіпкерлерге ұсынады. Осы тұста атап өтерлігі, елімізде студенттерге арнап кемінде 82 мың орындық жатақхана салу керек екен. Ал бұл мәселені шешу үшін даму қорының жеңілдетілген несиесін кәсіпкер ала алады. Гүлназия Жалғасқызы, басты жаңалықтар.